Ассаламуғалейкум, бүгін сіздермен Ақбота, бүгін трайфл милка десертін жасайтын боламыз, мен бірге болыңыздар, екі түрлісін жасаймыз, және сіздерге сан деп көрсететін боламын. Алдыңғы видеода капкейктардың рецептін қараған болсаңыз, міндетті түрде қарамаған болсаңыз қараңыздар, мен бүгін трайфлдарды, милка десертті қалған капкейктардың кекстің үгінділерінен жасайтын боламын. Барлық ингредиенттер бөлме температурасында болу керек. Майға қантты қосып, жақсылап миксерлеп аламыз. Оған жұмыртқамызды салып, тағы да жақсылап миксерлеп алатын боламыз. Сүтімізді микротолқынды пеште жылытып аламыз. Құрғақ ингредиенттердің барлығын араластырамыз. Ұн, қопсытқы, жүгері, крахмалы, тағы да бірыңғай болғанша жақсылап араластыратын боламыз. Ол уақытқа дейін пештеріңізді 175 градуста қосып қойыңыздар, асты мен үстін. Ол 20-25 минутта пешіңізге қарай шамамен пісетін болады. Дайын болған массамызды біз одноразовый мешочектарға салып, кекстің формасына жартылай ығылып құятын боламыз. Өйткен ол екесе көтеріледі. 25 минутта менде дайын болды. Ағаш таяқшамен піскен-піспеген тексерсеңіздер болады. Осылай блендермен суығаннан кейін бисквиттардың барлығын осылай үгіп алдым. Дайын болған бисквиттарымызды осындай 4 стаканға мен салдым. Үстіне сүтке кішкене қант салып пропитка жасадым. Варено сгущенка және арахисті салдым. Кремімізді осылай жағып шықтым, салдым. Тағы да бисквитімізді салып, тағы да сүтпен пропитка жасаймыз. Қалауларыңызша сәндеулеріңізге болады. Тағы да сүтіне кремімізді жағамыз. Оның үстіне кішкене варено сгущенка, де вафельная кружка бар екен, және арахиспен үстін сәндеп шықтым. Мен екінші трайфлымыз сәндейтін боламыз. Ол үшін 50 грамм шоколад пен 30 грамм майды микроволновкаға бір-біріне араласып кеткенше осылай араластырып аламыз. Енді трайфлды тура жаңағыдай қылып жинайтын боламыз. Бисквит, үстіне пропитка, арахис саламыз, кішкене қалған варено сгущенкамызды жағып шығамыз. Кремімізді жағамыз, және кремімізді толықтай жағып, оны шамамыз келгенше текстеп, оның үстіне шоколадымызды екіге бөліп құйып, тағы да оны текстейтін боламыз. Қалауларыңызша сәндесеңіздер болады. Мен гранат, кішкене арахис, және де вафельный крошкалармен сәндедім. Дәмі өте керемет, ерекше, жұмсақ, нәзік болып шығады. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Мен сіздерге астына рецептқа бәрін көрсетіп жазып қоятын боламын. Мен болғандарыңызға рахмет. Сіздерге ұнаса, каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.